Қазақстандық мамандар Әзербайжан тілінде ұялы телефондар үшін ойын жасап шығарды. Балларға арналған ойын IQ ұшақ, яғни қазақшаға аударғанда IQ балдырған деп аталады. Алғашында бұл ойын Қазақстанда тұратын Әзербайжан баллары үшін шығарылған болады. Алайда бұл ойын Әзербайжанның өзіне де жетіп, жергілікті халықтың көңілінен шыққан. Онлайн дүкендерде Әзербайжан тіліндегі үйретуші ойындар көп емес. Сол себептен IQ ұшақ балалар мен олардың ата-аналарын қызықтырған. Әу бастан балаларымызды жаман әдеттен сақтауымыз керек. Оларды әдебиетке, ой санасын дамытатын ойындарға қызықтырып, осы мақсатымызға жете аламыз. Бұл бағдарлама туралы жақында білдім. Ол балалардың ой өрісін дамытады. Қазір балалардың көбісі смартфонға құмар, сәйкесінше өз бетімен интернеттен жүздеген ойын табады. Алайда олардың біразында зиянды контент бар. Қанша тырысқанымызбен балаларды смартфондар мен планшеттерден аулақ ұстай алмаймыз. Осында ұялы қосымшалар көбірек болса алаңдамас едік. Бұл бағдарлама туралы танысымнан естідім. Алдымен өз телефоныма орнатып, оның оңай әрі қызық қосымша екенін көрдім. Онда балалар тез ұғатын қарапайым сөздер мен суреттер қолданылады. Дүниені жаңа ғана тани бастаған балдырғандарға арналған бұл бағдарлама тегін. Суреттерді басып, олар оның атауын естіп, сөздерді дұрыс айтуға үйренеді. Мерем Ратханқызы, Шафагалиева, Айгюн Гасан, Хабар 24, Әзербайжан, Баку.